ал қаламы қарымды ойы ұшқыр қаламгерлерге өз мүмкіндігін көрсететін кез келді Бүгіні бастап алтын қалам 2014 әдеби жүлдесі үшін шығармалар қабылдау басталды осымен үшінші мәрте өткізіліп отырызған әдеби бәйге 5 номинация бойынша жүргізіледі яғни жылдың ең үздік прозасы поэзиясы және ең үздік драматургиясы сондай ақ жылдың үздік балалар шығармасы мен қазақ әдебиетіне қосқан елеулі еңбегі үшін номинациялары негізінде жүргізілбек жоба туралы толық мағлұмат абай kz сайтында жарияланады жеңімпаздарды да осы портал оқырмандары анықтайтын болады Үйткені дауыс беру оқырмандардың таңдауымен жүзеге асырылмақ